Кишке 9-й арты эфирда Татарстан хабарлары программасы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше хәзер булачак темалар хакында кыскача. Куркыныч калдыклар, хайван сөякләре. Сорак ятадыр инде. Улыгына сорак инде. Дигәндә шу җарагырак. Кәҗә. Тукай районында юл кырыена үләксәләрне кем ташлап калдырган һәм аларны нинди җаза көтүен Гүзәл Әлимә белеште. Урам тулы шүп. Контейнерлар бар, ләкин якын барып булмый. Көнге 4 мәртәбә алсалар да тула. Бистә халкын борчыган мәсьәлә турында Фәйрүзә Мәҗитова. Әлеге авыл халкы гомер буе юлсызлыктан интегә. Менә шу кар җырып чыктым юлдан. Чирбекке җирәк белән бардым Минзәләгә. Минзәлә районының Каран Айзиков авылына җәяүләп Илшат Әйюпов барып кайтты. Рустам Минехановның Хиндистанға эшлекле сәфәре дәвам итә. Бүген ул Хайдрап шәһәрендә биредә Татарстан президенты Махиндра машина ясаучы компаниядә һәм фәнни шәһәрдә булды. Монда җыелган тракторлар нинди өстенлекләргә ия һәм Татарстан икътисадына Хиндистаннан нинди файда алып була соң бу хакта тулырак Ләйсән Сабирова. Хиндистанның сәнәгать техникасы төзелеше үзәге Махиндра биредә автомобиль һәм авыл хуҗалыгы техникасын җыялар. Соңгы юнәлеш төзелеш һәм сату буенча алдынгы санала. Беренче трактор заводы 1963 елда ачылган. Узган ел гына 300 меңнән артык техника җитештерелә. Татарстанны авыл хуҗалыгы техникасын җыю буенча хезмәттәшлек кызыксындыра. Компания җитәкчелеге белән очрашуда уртак проектлар хакында сөйләшәләр. Хиндистанның үз фәнни шәһәре дә бар. Хай-тек сити дә инженерия, сәламәтлек саклау һәм биоинформатика юнәлешләрендә югары технологиялы проектлар гамәлгә ашырыла. Хиндистан Татарстан арасындагы элемтә һәм уртак проектлар турында Рустам Миниханов Андхра Прадеш һәм Тилангана штатлары губернаторлары белән очрашуда сөйләштеләр. Монысы инде бизнес-инкубатор, аны иштыруда Тилангана штаты хөкүмәте, вузлар һәм зур предприятиеләр катнаша. Проектларда аларның ихтыяҗыннан чыгып гамәлгә ашырыла. Рөстәм Миниханов бизнес мәктәбендә дә булды. Биредә идарәче кадрлар әзерлиләр. Татарстан белән Хиндистан арасындагы инде гамәлдәге проектлар республиканың инвестиция потенциалы турында Рөстәм Миниханов эшлекле форумда сөйләде. В рамках нашего визита откроем новые направление для взаимодействия, договоримся о совместных проектах. Для этого есть сегодня прекрасная возможность, и отношения между нашими странами позволяют нам сделать еще один шаг в укреплении нашей дружбы и нашего экономического сотрудничества. Форум кысаларында Иннополис университеты һәм Хайдрабадның мәгълүмати технологиялар буенча халыгара институты арасында меморандум имзаланды. Хиндистаннан Ләйсән Сабирова, Марат Хусейнов, Яңағасыр каналы. Инвестицияләр озайган, халыкның кереме кимегән, икенче сменада укучылар арткана, башкала хакимияте 2030 елга кадәр исәпләнгән стратегиядәге максатларның 70%-ына гына ирешә алган. Уңыш кимчелекләр турында бүген шәһәр думасы сессиясендә сөйләштеләр, хәлне төзәтү өчен нинди чаралар күрмәкчеләр соң, тулырак Байзар Шаймарданов. Казан думасында бүген горурлык белән әйтелгән сүзләр демографияга кагылды. Узган ел башкалада 22 мең бала туа, 13 мең кеше үлә, аерма 8 мең кеше. Гомер озынлыгы исә 75 яшькә җиткән. Халыкның айлык кереме дә кеме 2016 елда 46 мең ярым сум, узган ел 45 мең генә. Димәк, стратегиядагы максат 47 меңгә җиткерү бурычы үтәлмәгән. Гомер буе эшләп, шундый бәләкәй пенсия алганга, менә шунсы гына борчы. А так менә социаль ягыннан бүтін нәрсе ұшы. Я работаю в центре, как бы расходы растут. Тут потому что много всяких искушений. Шәһәр матурланды, не, ну, зарплатлар зурак булса яхшы була инде. Шәһәр думасы сессиясында 2030 елга кадәр исәпләнгән стратегиядәге һәр мәсьәләне аерым карап чыктылар. Мәгариф тармагында да проблемалар бар. Бакчаларда нәниләр төркеме җитмәй, ә мәктәпләрдә икенче сменада укучылар саны арта. 18 мең бала төштән соң укый. Соңгы 3 елда 15-чи елдан 17-чи ел арасында Казанда барлыгы 3 мәктәп төзелде. Шушы 3 ел ичендә балалар саны Казанда 12 меңгә артты. 3 мәктәптә 3800 урын. Үзегез күрәсез инде аерманы һәм бу калган аерма ул әлбәттә булган мәктәпләргә икенче смена формасында туры килә. Казан Европага якыная дисәләр дә, җәмәгать транспортлары саны исә киресенчә азайган 76-дан 79-га кала. Велосипедчылар өчен дә инфраструктура җитешми.
Мнашушунда велосипедчилар үшін юллар узған ел Қазанда 22 километрға қадар жетерге тиеш болған стратегия негізінде Қазан хакимияты 2017 елға шундай амбициоз мақсат қоям. Мәсіңгі 2 елға бұл бұрышының ертісінатуы қатта шире күлішіне де еріше алмағанлар. Көрсеткешлер хаманда 2016 елдағы кебек. Бүгін Қазанда велосипедчилар үшін юллар 4 километрді 700 метрдан да артмай. Иқтисадқа келгенде ісі зұрт предприятиялардан қола кішешмекерлікні 38%-ға жеткерген артик инвестициялар кірту кемеген. Біз стратегияда қойылған бұрышқа озғана еріше алмадық, әмі бұ Россия шақырлары орасында зұрт көрсеткіш болып тұра. Шулайда яңа кіртілген санкциялар финанс һәм иқтисадтағы проблемалар өзін сездірді. Қазан мэрі 2030 жылға қадар есепленген стратегиядағы бұрышларыны яңадан түзету үшін башларға қошты. Стратегияны қабыл еткенге ел ярым уақыт озды. Глобал иқтисади һәм сияси вазгият өзгерді. Россия президентінің юлламасында да жерлі өз идарага яңа бұрышлар қойылды. Шуңа да стратегиядағы ішлеріні де қысқа уақыт ішінде өзгертерге керек. Стратегиядағы нинди планнарын өзгертешекләр бүгін тағайынламадылар. Демек депутаттар оларға қобат қойташақ әлі. Ойза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Республикада шисталық икойлығы бара, әреген қор районларда шүпнегіне түгіл, яңа проблемаларында Оша Тұқай районына барушылар юлда ауына бұйотқан бұза өлексесі бошқа хайван қалдықларына юлыға. Бұл фактыларыны қазір күзетуші органлар текшере башлады, шир торатмайлар ма, бұл кім іші тұлырақ біздің репортажда. Білемді сұрақ етадыр енді, ұлығына сұрақ енді, тегінде шу жарағырақ, кәже. Халық тілінде бүрі шықыры деп ертілуші бұрын шөп һәм үләксе базына әйленген сары кәжегіне түгіл бұзау сүйеклеріне қадар бар. Әлігі сүрәтлеріне халық социал шілтерге әлі нишләп жиыштырмайлар деп жерлі үзідерені ғайыпли. Олар үлгірі алмайбыз дей. Понедельник уже опять фотографии отправляет. Это новые трупы были уже. Дүшәмбеге тағын ташлағаннар дүрт хайван сүйекләре иде. Оңын қадар алтыны тиеп алдық. Сорык кәже мәгізлі ретірлік. Етулісін хатта жәймеге тіріп ташлап қалдырғаннар. Орынға район ветеринария бірләшмәсінен де білгішілер келген. Шир таралмасын үшін 300 квадрат метрні дезинфекциялайлар. Тілерін алдылар, үш пробын лабораторияда қорадылар. Әм біз енді исключетіз, ең біріншіден болып Сибирский язуын. Сибирский язу біздің лаборатория анализі бойынша көрсетті отрицательный результат. Бестеден ерақ түгіл үлексе базыда бар мал үлгені шырақта тәулік ішінде ветеринар табипқа хабар беруге қошалар. Тәртібі шундай. Биотермик шықырға салырға ма, сүйек ұнына ұзатырға ма олар халите. Тек жерлі халық жол шетіне ырғыта. Кім екенін даже біліп те алайын ақтарасын. Кімнің мұнда мал бішітті мал бенді. Йол бойында табылған бұзау қалдықлары янда құлағына кедіртілген номерға да юлыққанлар тек ол яртылаш сертілгенде. Кем ұрғытқан табалса кенде, мұнда ол кішіге штраф салынашақ. Есі ол гражданин, анарға штраф 3000-ден 5000-ге қадар. Юридический лицо болса, енді бірінде хозяйство, анарға штраф бекзур 500-ден 700-ге қадар. Текшіруіне Россельхознадзорның Татарстан бойынша идарасы қызметкерлері алып барашақ. Тоқай районынан Гүзел Әлімова, Игорь Романов, Ешат Аюпов, Рамиль Закиев, Яңа ғасыр каналы. Бетмес түкенмес шүпле Қазанның әветүзіліш районы Давыдов урамы күн күріш қолдықларына ботқан. Юғысе оны күн сайын жиыштыралар. Сәбәбі ғады, шүп сауытлары су ішінде тұра, яқын келіп бұлмейді халық. Бүгін бұл орынға экологлар шықты. Фәрюзе Мәжитова да олар білен шүплі көріні қойшан кепшірі деген сұрауға жауап іздеді. Шип кенә димәссең. Қоравай бистәсендә аны әнә шулай машина белән ташыйлар. Ярый ла кичкене генә капшып китерсәләр, тонналап төзелеш калдыкларын калдырып китүчеләр дә бар икән. Шундый законсыз ташучылар күп. Язын, көзен бер үк күренеш. Бу урынны экологлар да контрольгә алган. Население түгел, башка автотранспорт алып килеп аударган штрафта без аларны административ җаваплылыкка тартышабыз. Штрафлар түләтәчәкләр. Закон бозучы физик затларга 2000, вазифа затларга 50, юридик затларга 250 мең сумга кадәр. Тик җаваплылыкка тартканчы аларны тотасы бар әле. Моның өчен багана башына күзәтү камералары куярга кирәк ди халык. Аулак, камат белән китерәләр, ниләр белән китерәләр, машиналар белән. Әсегіз кішіден тұрған іші олды жиыштырушылары шөплікні күн сайын шистарта, тек екінші күнгі хәл тағын шундуық боладылар. Ежедневно. Біз мұнан күн сайын шөпні түгебіз, яз күз айларында күнгі екішер тапқырда тұра келе. Жиыштырып кетеміз, бізден ұқтауыз шундуық бола ол. Нәрсе тілері егіз? Чтобы стоянкаларды қорасындар бізді, чтобы стоянкаларды асфальтируйсындар бізді, чтобы бізге да жеңілірек болар регистрға. Мұнда шөп контейнерлер де бар. Ләкин ешқына олар бұш, оның әліне тересе шөпшар білен тулы. Сәбәбі ғады. Мұнда пышырақ, су,
Холыққа шүп ташлар үшін мақсус резинеті кейіп кедерге керек. Шүп контейнерлары тұрған ұрынға яқындағы үртлардан канализация сулары оға екен. Бұшырақ сулар ел бойы кейіпмей, созлық хосил болған. Чисталық орнаштырыр үшін ұрынны асфальтларға керек дей холық. Бұл мәселе бойынша біз авиатүзіліш районы хакимиетіне мүрежағат еттік. Әлігі шөплікіні біз бұйыл бестілерге юллар салу программысы бойынша тәртіпке кетірешек біз. Әдавыдов ұрамында яшаушылар вағда етілгені 3 жыл күтесі болмас деп ұшана. Фәрізе Мәжитова, Андрес Сентальцев, Яңағасыр каналы. Тотарстанда шерем яндыра башлағаннар, бұл кадрларны Олабоға білен Түбән Кама шегінде түшіргеннәрі, яр бойында құры улен хам ағашлар янан. Ялқын шул қадар күшлі бұла ки, аны хәтті ярның икінші яғында да көрелер. 15 апрельден Тотарстан урманларында яңғыннан соқлану режимі кіртілді, 25-нен ол бүтін республика бойынша ғамәлді болашақ. Ушақ яғы шүп шар, хам құры улен яндыру тыйылған, қанун бұзушыларына 5000 сумға қадар штраф күте, вазифа изотларға 40000, ә юридик зотлар үшін 500000 сум штраф құры. Бұл хақта хөкімет йұртында хабар еттілер. Бүтін урманшылық білен, урманшы хозяйстволар білен, міне коллегалар білен, МЧС коллегалар білен, бүтін кіші бізді қоямыз. Ол біздің республикамызда бір неде пожар шықмасын үшін. Ут күз шағы қалса, сөндіріге машина кіре алмай, шақ біздің редакцияға Минзәлі районынан Қоран Назик ауылынан шулай деп шалтыраттылары. Юл язында, күзінде екішер ойға біте дейлер. Мұнан шулай екеніне бүгін ауылға жайы барған Ишат Аюпов тайнанды. Хәм 20 кішілік ауылларына юл салу программасына кіртінің тәртібі нинди деген сұрауға жауап тәзледі. Бұл Минзәлі районының Қоран Азикова ауылына елтатырған ел. Көргенігіше, мұнан бір нинди техникада оза алмай, бірден бір шора жайы өліп отлау. Хәм біз шулай ішіледік тә, әліге юл шетіндегі қор үстіннен ұзып бола. Бірнеше күннен ұлда әріп бітсе, мұнан жеулеп тә өтіп болмай ашақ. Мен қозап білен барып жетті күші ашау ұлына. Бүгін берді 20-ден артық күші ғымыр үйті. Ғымырнан ғымыр бойы жеседік, шушында жеседік, шушында тудық, шушында қартаябыз, 86000-ға қадар. Менге анды жүрмен, ебе жүрмен көрмен, мені шу балота. Урамда да шолайым, жары елім, мұны жәйдің. Атек урамда, мені шуында балота тігінде әні, екінші урамда. Ну, как вот тот бір машина жүр елімі қазір? Мені мұнды ташларанда, мені шипкенлер, таш. Аны біз ал, нижний слой надо забрать, алырғада бетінде, нағынаштерге керек бет. Қошандыр 70 юртлы күрліп тұрған ауыл мені шолай бітіп бара. Көп күші юл болмағанға көшіп кетті дейлер. Құш күні ендіге біз, яс күні, күс күні енді бірі шор ой ел болмай, күс күні енді көп болмай, күшер ой енді ел болмай, потому что менің үш бала қадірекке түшіп бұқыдылар. Ауыл халқы район жетекшілігіне көп тапқырлар мүрі жоғат еткен. Шыннан сын 2 ел әлік бір ұрамға тош жегеннер, тек ауылның өзіне әлікіше ел йоқ. Әлгі мәселе бойынша жерлі өзейдерігі мұрежағат еттік. Оның бинасы бүтінлей бекілі болып шықты. Телефоннан үлімтәге кіргеш рейс әлгі мәселені мен өзімгіне қалейті алмайым. Бұл хақта районда білерлер деп жауап берді. Район башқарма комитетінде 3 сағат көйіқін күткөш әлгі қалені оңлатырға тиешілі күші табылды. В настоящее время так вопрос включения их в план финансирования Республики Татарстан пока не решен. Ауылны ұлы елға тұташтыру проекті транспорт хам ел құжалығы министерлігінде қорала. Аны ясарға районның ақшасы ең. Мәселеге ұшықлық күрті үшін біз министерлікке мүрежағат еттік. Минзәлі районының әлігі ауылына ел күрті планда бар. Яқын келешекте бұл ішіні башқарға ойлайбыз. Қазынада ақша табылып, программаға кіріге шират күткен Қоран Назик ауылы халқына сабырлығын ұшына жиып, түзерге ғына қала. Минзәлі районынан Ильшат Аюпов, Рамиль Закиев, Яңағасыр каналы. Біздің журналистлар сіз нәдәтінларға әзір өзігізіне бұршыған мәсәлілер қақында 570-59 телефоны номеріна шылтыратып жеткір аласыз. Түбән Камада бүгін 45 балалар бақшасында жылылықны өзәлілер тұрбалар мәктеп, қүлейет, институт қайма қостақанәлерді де суына барлығы 111 ұйышмада, план бойынша жылылық сезоны май ортасындағына түгілдіне бүгінгісі мәжбүрі шара. Үш шәһәрдегі жылылық шелтерлерін сынау білен бәйлі техник төлепләр бойынша ол 5 жылға бір оздырылырға тиеш. Сынау уақытына жылы беруіне тоқтатмасаң тұрбаларының шартлауы да ықтимал. Көпшілік учреждениелер мұны әзір бола бақшаларда балаларына жылы етіп киіндірәлер, жылыны бүгін түліне яйса ертеге берге тиешілер. Сіз Тотарстан хабарлары программасын қарайсыз алдағы минутларда. Үлкендер үшін де сыналу сағаты соқты. Қызым биыл 15 сыныпты тәмамлай. Хәм шул мұхитіне хис етер үшін бүгін мен әлгі пунктқа имтихан тапшырып қараға келдім. Олар тапшырған имтихан нәтижелері кімдер хәм не үшін керек? Радий Ғимаев білішті. Бошқұртстан бірінші болып жетішті.
өзебезінің туған яғыбызда ұнатылыр деме деген конкурс иғлан еттік. Онда қотнашыр үшін нендей жерлер бошқарырға керек? Мұны Люцианы Тфулені білі. Боласының бірден дәулет имтиханында кешерген дұлқылынануын отаналарда біле олды. Бүгін сынауыны олар өздері топшырып қорады. Тотарстан бойынша тотар тілінен бірден республики имтиханы өтті. Берімлер үш түрді тотар тілін комил өздәштіргенлер үшін, шет милетлер хәм туған тілінің базы өлішіңіне білгенлер үшін имтиханға Ради Ғимаевты барды. Қотнашушылар ешірмей, сынау алды дұлқынануы бүгін енді нендей кәнефені білеуіңе қорамастан қобат көзетілі. Башқаланың 127-ші мектебінде 3 бөлме жиһазландырылған. Хәр бірсінде 15 кішіні қабыл етіп бола. Бердегі хартелеп, нәк мына оқушылар тапшырайшақ өзгеетке ұқшаш тәртіпіне полиция қызметкері көзетіп тұра шылайық. Темір ізләгіш жойлан маша узасы, өзің білен шоколад һәм су екі қалем ғана оларға рұқсат етілі. Әйінді бөлмелер ішінде видеокамера. Іш барышын федераль өзектен көзетіп тұралар. Үлкендер кешірген қаушауыны түгіл ой орыннан енді өз балалары да юрегі ұшауыздырашақ. Ғайда білен біршылабыз, аның күрәбізін шегетеп имтиханларға біршылып әзірленгенін. Женгіл қаулы еті, сүйлешәбіз, психологик яқтанда яқын келеге тұрышабыз. Берімлер қотнашушы көз алдында дисктен бастырала. Сағат ярым ішінде тест сұрауларына жауап беріп, инша язырға һәм текст білен ішлерге тиешілер. Белгілеріне енді бүгін үк һәркімге шәхсен иғлан етелер. Бүгінгі нәтижелер ол міне шушы татар милләтіне, татар язмышына, татар тіліне битараф болмаған кішілердің өзләре үшін керек. Ә 11-ні тәмамлаушы болашақ филологлардан 18 оқушы шушындай имтиханына тапшырашақ. Ради Ғимаев, Ринас Васиков, Яңа ғасыр каналы. Космонавтлар білен туры әлімтеге шығу завод аэропортларға пресс-турлар ойыштыру хәтті бола топқанны онлайн режимда көзету. Журналистика һәм медиакоммуникациялар юғары мәктәбінде білім алушы студентлар хәзір шундай мүмкінліклерге ие. Бұл анда яңа юнәліш милли медиа бойынша да ұқытышақлар ТНВ каналынан грант тұтқан яшьлеріне нинди үзіншәлікті ұқыту алымлары күтесі толығырақ Айгүл Бәдірдинова. Andrew's on fire now. Well, interesting point. Бу BBC телеканалында шығатырған большие вопросы ток-шоуы. Актуаль темаларға студияда фикір алышу. Бүтін дүние қораған мұндай форматтағы топшыруларыны қазір Қозанның журналистика юғары мәктәбінде де яздырып бұла. Заманша шоурумда. Заманша технологияларға негізленген 4К режимінде видео түсіруші 5 камера толысынша механикалаштырылған. Әдемек олар бір үлі 5 операторының ішін олыштырала. Бұ заманша практика. Әлігі шоурумда да түрлі шетел телевизион студияларындағы кібік үк, саяси батылларда танылған журналистлар білен матбуғат конференциялары да шоу-бизнес елдозлары білен ток-шоуларда яздырға мүмкін. Медиа қырда популяр шахыслар білен оралашуғына түгіл бүгінгі кібік космос білен тұрыдан тұры ілімтәге шығу, ой сайын зұр предприятиелерге пресс-турлар ұйыштыру. Болашақ журналистлар хәтті бала тапқан мезгілеріні де тұрыдан тұры көзеті ола. Фундаменталь фәннерден тұр студентлар шетелде де ішілей оларлық практика оза. Заманша мультимедиалы редакция ішкенлігін бұлдыруда универсал тәлеплер бар. Олар бүтін дүнияда бір. Береде олған теоретик білімлер де практик көнікмелер де шетел компанияларынікі білен тәңгел. Әмі біздің мақсат милли кадрлар әзірләуді ТНВ каналы башлаған проектта шуннан ғибәрәт. Грант тұтушылар журналистика юғары мәктәбінде яңа ашылған милли медиа юнәліш бойынша білім алашақ. Грамотлы яза білерге, сөйлем культурасын үзләштерге, риториканы ізләнім білерге, мұна мұна да иқтибар етебіз, шуңа да практиканы алар бір гіне юнәліште ұзып қалмайлар. Шунды тәжірибәлі журналистларына күтәді ТНВ каналы. Айгүл Бәдірдинова, Ғадәл Мұллахметов, Яңа ғасыр каналы. Журналистлыққа оқу үшін ТНВ грантын оларға тілеуші ең үлгір оқушылар конкурсқа өз ішлерін жібере тұра, вақыт бейге ос қолып бара, журналистика бөлігінде тілеусіз оқып, аннары Яңа ғасыр каналында ішлерге тілеушілер 19 апрельге қадар конкурсқа язылырға тиеш. Оның тәртибі тұрында ТНВ сайтынан білірге мүмкін, баш битке кірірге, біраз осқа түшіп, оң яқта конкурсының баннерін ошарға керек. Бірінші ижады іш эссені pr.tnv.mail.ru адресі бойынша жібересін. Біз күтеміз. Милли кейіндерінің келешегі бар ма? Бүгін Корстанда Түбекара Этнодар фестивалінің финалы өтті. Онда еші дизайнерлар, хәм фотографлар өз ішлерін тәғдім ете. Дизайнерларға қойылған түп тіліп, милли өзіншеліклеріне бүгінгі күн модысына тұру кетіру. Тотар костюмларында көруге мүмкін еді. 5-ші тапқыр өткерілуші фестивалінің географиясы елдан ел кеңейе. Биыл 35 түбектен 120 ғориза қабыл етілген Ставрополь, Ямал, Ненец, Иркутстан келушілер де бар. Жеңушілеріне 5 номинация бойынша белгіледілер.
Анын жырлары ұнытылмайышақ Башқұртстанның Тәтішлі районында Әне Фәрхи істелігіне тотар хан Башқұрт жыры конкурсы ұзашақ. Ол республика башлығы Рүстем Хамитов грантына ұйыштырлы. Мәдениет министрлігі конкурс үшін ақша бөліп берген жырлы ярышының проектін Әне Фәрхинің бір туған сіңлісі әзірлей. Конкурсқа әзірлік барышы тұрында өз хабаршыларымыз әзірлеген материалды. Әне Фәрхинің арабыздан кетуіне енді бір елға яқан. Ояз күнні ешін сұққандай хабарге, томашашылар әманың туғанлары бүгінді шана алмай. Әнің кетуіне енді 8 ай. Дүршің әкінді ешелген дайық, әмі ешерге керек. Әлі көзге қорап тұрған бір деген әне біз бар. Кішкене балаларым бар. Үш бала біз бар, тұрмыш кәшім бар. Ешерге күш алыра керек еді. Бәлкі мен ашушы конкурс бәйге башыны көтәрерге, көзіні тұрқорыға үйрәттір. Талантлы яқташыларының істәлігін мәңгіләштіру үшін келешекте көп үшілер башқарылар әжір конкурсы шуның тәуге одыма. Бұл енді шақсан менімгіне фикірім түгіл. Аның тұмышашыларының шулай контакт шілтерлерінде конкурслар үштіруға әйттілер. Алла берсе енді шы бірінші адымларыны атлап, Хәния бабызның Фәрхинің мәңгіләштіріп деген мәңнәсінде бұл. Конкурс 2 категорияда 20 ештен 35 еші қадар әм 35 ештен үлкенріклер орасында оздырылашық. Хүнәрі әм әуәскер башқарушылар ойрым бейләне. Конкурста қотнашушылар Әне Фәрхи репертуарынан 2 жер башқарыға тиеш. Бүгін күнні әзірлік ішілеріні алып арабыз. Видео язмаларыны қабыл етәбіз. Аларыны ин матурларыны, ин яқшыларыны сойылайбыз. Видео язма хам ғоризаны электрон почтыға юлларға керек. Адресі экранда. Конкурсына ештіру тәғдімін Әне Фәрхинің райондашылары құплады. Конкурсының біздің районда өтуі біздің үшін зұр ғорғырлық. Біздің фестивальге келешек жүршыларымызға зұр үміттер бағылайбыз. Хәм бұл соңғысы болмаса еді деп үмітленіп қалабыз. Ұнытылар деме конкурсы Тәтішлі районы өзегінде 18-ші мойда өтешек. Гала концертқа көрнекілі сәнғат ұстаулары шақырылған. Жүршінің ижаттаж дұстылары хәм тұғыры томашашысы бұл конкурсқа түп бәйе беруші болашақ. Футбол ойындарының жеңушісін білесін келсе, кежеден сұра. Қозанда футбол бойынша дүние чемпионатына көрезеші символларына сойлағаннар бұл Роза хан Борис есімлі кежелер. Олар бүгін хоккей ойындарына өз фразларын дайтты. Тұғырақ Айсулу Хафизова. Вот такие участники будут. Да, как ты считаешь? Какие у них шансы? Кім жеңер? Футбол бойынша дүние чемпионаты яқынлашқан сайын қызықсыну зор. Хоккейда жеңушіні ашықларға көрезеші етіп кежелеріні сайлауының өз сірі бар. Кезені әлігіліктен үк ауылларда татар ғайлелерінде татқанлар, ол сет ең берек көп кішіні тұйындыра. Әлгі хайван бік ақыллы әм құрметлі, шының ішін сайладық та. Дүнияда футбол ойынарына көрезеші хайванны сайлау традицияға өрілген енді. 2008-ші елді Алманияда Паул есімні 8 аяқ 14 ойынның 12-сіне дүріс фараз бірі. Ә 2012-ші елді Украинада жеңушіні Фунтик атлы дұңғыз сайлай. Татарстаннан бұл бәхітке ия болған символлар ол Роза хам Борис атлы кәжелер. Менім янда қазір Роза. Ол өзін тыныш хам ұшанышлы тұта. Қазір ол келеше хоккей ойынларына өз фикірін әйтешек. Ертегі Қозанда ұзаша хоккей ойынында кім жеңер? Кәжелер фаразларын кәбісті ашаура үшінде әйтірге тиеш. Ешілчелерге командыларының есімлері біркітілген. Роза есімлі кәжеде өзі біздікілеріні тұйу хисі бар. Ақбарс хоккей командасы жанатарларын бәхітлі етті. Ура, товарищи, выбор сделал! Акбарс чемпион! Икінші кәже біздің есімі Борис. Туғанына 6-ына ой. Әйінді шундай жауаплы ішке сайланған. Борисның біршілуын харкім сізем. Кішілерінің көплігінен мә, әлі еш болудан мә, кәже кәбістегі қорқып қына өрілді. Кәжелер не дәрежеде көрезешілік сәлетіне ие болу енді ертеге белгілі болашақ. Дұрыс фараз берген хайван футбол бойынша чемпионатқа фаразларын әйтешек. Қазанға келуші туристлар үшін көрезеші кәже білен танышу экскурсиясы да ұйыштырылырға ойлайлар. Біз туристларға хәр уақыт шат келсінлер, көрезеші кәже білен де таныштырырбыз. Роза Акбарс үшін, Борис ЦСКА үшін тауыш берді. Қойсыз ұста көрезеші ертеге білербіз. Айсулу Хафизова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Шығарылышымызды ғадеттегі шейін қызықлы спорт аюңалықлары білі менің коллегім Елдар Софилюнда омит әйілдер. Қайырлы кеш, рахмет сөзсен. Қайырлы кеш, фәнес, естәміз сіз қымәлі тамашылар біздің енді хоккей бойынша Гагарин Кубығына ұзышы финал сериясы Мәскеуге көше, Қазанда гимнастика бойынша Россия чемпионаты баштаны. Спорттағы әм башқа аюңалықлар тұрында қысқан рекламадан саң бізден айырылмағыз. Сіз күтіп алған, сіз яратқан,
Болгар радиосы концерты. 26 апрель пирамида. Татарстан мусульманнары диния нәзәрәтте сезне түбән бәяләрдән хаҗ һәм умра кылырга чакыра. Безнең тәҗрибәле җитәкчеләр ярдәме белән хаҗны уңайлы шартларда кылыгыз. Шалтыратыгыз. Казандагы телефон 21 21 300. Урыннар саны чикле. Бик күп популяр җырлар авторы Наил Шәймәрдәнов «Бәхетте шатлыкта» дип исемләнгән концертына чакыра. 20 апрель Түбән Кама, Халык иҗаты йорты. 21 апрель Яршалы Сара Садыкова концертлар залы. 22 апрель Казан филармония. Танир Сабиров, 6-нче сезонның өстәмә концертлары. 14 май Казан филармония, 15 май Яршалы Сара Садыкова концертлар залы. Автомобиль «Лада» с выгодой до 203 390 рублей – это реально. Только в апреле «Кан Авто» на Мусина увеличил выгоды на автомобили «Лада». Действует государственная программа «Кан Авто» Мусина 37. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. «Альтопрофиль» – сделаем идеальный фасад для вашего дома. Ищешь автомобиль? Автоцентр «Марка» отдает японский «Датсун» за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. Отдохнуть и подлечиться. Конечно, санаторий «Крутушка» до 31 мая дарит скидку 35%. Санаторий «Крутушка» с заботой о вас. 202-30-33. Грандиозная скидка в аптеках «Фармленд». Внимание! 20 апреля во всех аптеках «Фармленд» скидка от 15 до 20% на все. Запомните, аптеки «Фармленд». 20 апреля скидка до 20% на все. Искать дальше? Себе дороже. Если не Сан, то в Марке. В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. Санаторий УВА приглашает. Новая программа «Антистресс» за 5 дней. Всего 10 900 рублей. Подробная информация по телефону в Ижевске 780-571. 21 апреля в 10 часов Казанский государственный аграрный университет приглашает на день открытых дверей Института экономики. 26 апрель. Пирамида. Болгар радиосы концерты. Окбар сакишылары Гагарин кубогына узышы финалның икенче ойынында да жанатарларына жиңу белән шатландырды. Серия хәзер Мәскәүгә күчә. Узган очрашуда да Зиннатулла Билялтинов уенчылары беренче булып исәпне ачып җибәрде. Джастин Азеведо кунакларның ике уенчыга азрак булуыннан файдаланып, Татнефть Таренага килгән шыгрым тулы җанатарларны уңышлы һөҗүм белән шатландырды. Соперник здорово играет в меньшинстве. Хәтта көндәшләр ачлыкта булганда да гол кертүе кыен. Алар оста уйный, шуңа хәйләкәррәк булырга кирәк. Ачкыч табарбыз дип уйлыйм. Финалдагы ярыш сериясе Мәскәүгә күчә. Иртәгә ЦСКА белән Акбар арасындагы чираттагы уен кичке 8-нче яртыда башлана. Дөнья күләмендә танылган спорт гимнастикасы осталары бу көннәрдә Казанга җыелды. Иртәгә башкалабызда әлеге спорт төре буенча Россия чемпионаты башланачак. Спорт гимнастикасы буенча Россия чемпионаты 18 апрельдән ял көненә кадәр Казанның гимнастик үзәгендә үтәчәк. 100-дән артык катнашучы призлы урыннарга эләгү өчен дәгъва кыла. Алар арасында Татарстан спортчылары да бар. Татарстан җыелма командасы өчен чыгучысы безнең Александр Чешеров, Максим Синишкин, Миншанам. Бу ярышлар бик кызыклы булыр дип. Спортчылар арасында үтә дә җитди көндәшлек әлеге спорт төрен яратучылар өчен мавыктыргыч тамаша була. Яз җитү белән кышкы спорт төрләренә нәтиҗәләр ясала. Чаңгы спорты буенча Татарстан җыелма командасы Россия күләмендә 2-нче урынга лаек булды. 1-нче урында Төмән өлкәсе, 3-тә Коми Республикасы. Әлеге күрсәткеч Россия чемпионаты, дөнья беренчелеге һәм башка ил күләмендәге ярышларның нәтиҗәләренә карап ясалган. Татарстан чаңгычыларын тәбрик итәбез. Әлеге менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфирдә һава торышы. Һава торышының ягънашысы җыелмалы җиһаз җитештерүче Daniel Meister компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күбәтлисезме? Daniel Meister моны шуңа ашырыр. Апрель айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыз. Daniel Meister, Казан, Станиорам 23 йорт. Телефон 2-667-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көн якынчыгышта, бүгелмә бавлы сынахайда болытлы һәм яңшымсыз. 9 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада, Ойзу, Шамбулатлы хава 10 градус. Төньякта Минзеле, Экерче, Менделеевскида куяшлы көн көтелә. Температура 8 градус жыла.
Тыньокын батышта, орышағы кухмара болташта сурен күн көтіле. Йоңшымсыз, 8 градус. Тыньокын батышта бұлғар бош өпіреліде йоңғыр яу бүдешек. Температура 9 градус. Узекте 6 тай нұрла 9 байда урны білен йоңғырлы 11 градус жылы. Олды күнірді жылы хәм йоңғырлы болашақ. Ул шатырларығызны ұнатмағыз. Бош қылабыз қозанда йоңғыр көтіле. 6 градустан 8 градусқа қадар жылы. Күн батыштан орташа тезілікті жел. Атмосфера басымы түркіміш фағынасының 755 мм әшкелейді. Ауылың шоғыштырмаша дымалығы 70%. Магнит толқыны күтілмей. Әлігі сағат кәміне шулар сізіні қауатырышы білен әлбенді шығапы өтаныштырды. Алдағы күнігіз яқшы қәм нәтижелі өтсін. Сау болыңыз.